Сүлейменім, қарагерім, қабырғамды қайыстырған қайғының қабын арқалап жүргеніме 5 жыл болыпты. Сырт көзге арқыраған арыстан көрінгеніммен, көкіректі кемірген қайғының алдында қауқарсызбын, құлыным. Сенсіз өткен 5 жылда көп нәрсе өзгерді. Әзің қалған істер табыссыз емес, жіп кетізер жетістік те көп. Тек сен кеткелі кемеліне жетіп қуануды ұмытып қалғандаймын. Жоқтығымды ештеңемен толтыра алмаспын. Өкініштің қамшысы осы-осы жібергенде орнымнан қозғала алмай қалатын кездерім де болады. Заты еркек менің күйім осы болса, анаңның халі нешік екенін бағамдай бер. Есіміңді естісе егіліп сала береді. Уақыттан да дауа табар емес әлі күнгі жанарын жастан құрғата алмай жүр. Бауырларыңа, ата жерлеріңе де оңай болмады. Балам, тірі жүрсең биыл 30-ға толар ең. Орда бұзар жас деушімет. Сен 30-ыңды күтпей-ақ орда бұзып, 40-қа келмей-ақ қамал бұзған қарагерімсің ғой. Өзіңе қарап көңілім марқаятын, сүйсінетінмін. Менің ұлым, менің ұрпағым деп іштей риза болып отыратынмын. Сен алғаш қолға алған күнім көз алдымда. Құлсарда кіндік қаның тамып, 1992-нің 24-ші тамызында шыр етіп дүниеге келдің. Анаң перзентханадан шығып үйге келгенде, кішкентай ғана шақалақты, жас қана бауырыма қыстым. Періште кейпіңе байланып, айналып толғанып есіңе мас болдым, сенесің бе? Өміріңнің соңына дейін дәл осылай сүйсінумен болдым. Сағымды сындырып, сеніміме сызат түсірген күнің болмаған екен, балам. Әке, темір қазығым, бәйтерегім. Сіздіңше, 25 жыл тіршілігімде орда бұзып, қамал алған болсам, бұл менің емес, сіздің жемісіңіз. Өйткені, менің жолым, сіздің жолыңыздың бір тармағы. Жалған дүниеде жақсылыққа жақын бола алсам, діңгегімнің, тамырымның мықтылығынан ғой. Қаймықпан сәке, анашымда ақ сүтін кешкей. Қайтейін құлыным, жаратқанның алдындағы жазығым, өзіңді өзгелерден дара көргенім бе деп тойлайым. Расында да бітімің бөлек бал едің. 11 жасыңда Түркияның астанасы Анкараға барып, Милис халықаралық мектебіне түстің. 2011 жылға дейін сол жақта білім алдың. Ойын баласы болсаң да, жаңа ортада жатырқаған жоқсың. Білімді де, өнерді де, спортты да қатар алып жүрдің. Қандай жолдас болғаныңды бірге оқыған қыз жігіттер жарыса әңгімелегенде көзімнің жасын тағы бір сығып алам. Еңбекке де ерте араластың. 2008 жылы Нефтестрой сервисі 6-ды компаниясына оқшаулаушы болып орналасып, әктеуші, құмбір күш аудармашы, жоспарлаушы, смета жасақтаушы болып жұмыс жасадың. Жыл орынға жайғасуды мақсат еткен жоқсың. Қара жұмыстан бастаймын деп құлшындың. Мұндайлар біздің қоғамда жоқтың қасы ғой, балам. Кейін Ұлыбританияның Эксетер университетіне оқуға түсіп, 2011-2015 жылдарда бизнес-менеджмент мамандығын меңгердің. Қазақстан студенттер қауымдастығының президенті болдың. Қазақша, орысша, ағылшынша, түрікше еркін сөйлейтінсің, тіпті кей серіктестермен телефон арқылы ағылшынша тілдескенде қазақ жігітімен сөйлесіп отырмыз деп ойламайды екен. Қашанда адам, азамат деген атқа лайық болдың. Шетелдік бір әріптесің, әлемнің 60 елінде болдым, бірақ Сүлеймендей жігітті бірінші рет көруім деп ағынан жарылғаны бар. Иә, балам, сен көптің бірі емес едің.
2015 жылы компанияның бизнесті дамыту жөніндегі директор болып тағайындалғаныңда қызметке білек сыбана кірісіп бірден әрекетке көштің. Ауысу цехін іске қостың. Бұдан бөлік бір қатар жобаны іске асырдың. Осының бәрін бар жоғы 20-дан ендасқан шағында жасадың. Бір жылдан соң облыстағы дәулет индустриалды аймағы ірі әлеуметтік жобасына жетекші болдың. Оның аясында бүгінде өнімдер әр атыраулықтың дастарханынан табылатын дәулет нан мен осы аттас макарон цехі іске қосылды. Бәрінің басы қасында өзің жүрдің. Сол жылы үздік жас кәсіпкер номинациясын алдың. Бетон зауытының құрылысына өзің мұрындық болдың. Бірақ осынша тер төккен бастамаңның нәтижесін көру нәсіп болмады. Сенде бәрі болды. Жассың ғой. Сенің жасындағы жігітті биліктің бұл жолдан тайдырып жіберуі бек мүмкін еді, бірақ асқан ақыл мен алып жүрек оған жол берген жоқ. Қарамағыңдағыларға қарапайымдылығымен сүйкімді болдың. Бас шұлғып билік айтып отырған жоқсың. Әрқайсысымен тіл табысып, кез келгеннің көңілімен санастың. Олардың көңіл күйі өнім сапасына тікелей әсер ететін жас та болса жақсы түсіндің. Сүлейменім ай, тірі болғаныңда ғой. Әлі талай егістің басында жаныма жалау боп жүрерім. Сен менің болашаққа деген сенімім едің. Қайтей. Әке, сіз білесіз ғой. Мен ешқашан қара басымды ойлаған емеспін. Арман мақсатымды елмен, туған жермен байланыстырдым. Шетелден жинаған тәжірибемді отандық бизнеске енгізуге күш салдым. Бәсекеге қабілетті болсақ, ешкімнен кем болмаймыз деп талпындым. Отандық бизнесті халықаралық аренаға шығарғым келді. Қазақстанда жасалған деген тауар белгісі сапаның көрсеткіші болса деп мақсат қойдым. Дүниеден өтсем де миссиям орындалған болса, демек бұл өмірде бекер кешпегенім. О бастан адамдарға жақсылық жасауды, игі ісімнің шарапатын көпке сездіруді көздейтінмін. Тіпті өлгеннен кейін де осылай болса дейтінмін. Сенесіз бе, әке? Ойлағаным іске асты. Әлеуметтік желіде бір замандасым мақсатым туралы сұрағанда, мақсатым әлемді мойындату дегенім. Бәлкім алдымен Қазақстанның президенті боларсың деді ол. Ол қиындау. Әлемді мойындату оңайырақ деп жауап бердім. Әттең уақытым жетпеді. Бірақ соған жетелейтін қадам жасап үлгергеніме қуанам. Әй, құлыным ай! Бәріміз деді, Құдайдың құлымыз ғой. Маңдайға жазғаны осы болса, көнбегенде қайттық. Қолдан келетіні дұға бағыштау. Есіміңді мәңгі естелік етейін деп атыңды атау қылдым. Спортқа бір бүйрегің бұрып тұратын, спортшыларымызды қолдағын келетінді айтқан едің, соны өзім қолға алдым. Сен көксеген шаруаны аяғасты қыла алмаймын ғой, білесің ғой. Шетім көрсең жебе жүрет, жанашырлығыңды да жадымнан шығармауға тырысамын. Бала болсаң да осыны түйсінген санаңнан айналдым, сәйгүлігім. Тек шанымды жегідей жейтіні, артыңда бір тұяқ қалмағаны. Менен туған ұл сендей болса, сенен туған ұл қандай болар еді? Бір жаман алдымызда жүгіріп жүрсе, жүзінен ұқсастық іздеп көңілге медет, жанға жұбаныш табар едік қой. Қайтей, жатқан жерің жайлы боп, қабірің нұрлансын, қарагерім. Алла жазады, адам көнеді. Жұмақта алтыннан тәж кигізер перзентіңіз болайын, әке. Қош. Қош. Қош.